Жоқ, бұл жерде достар емес, бұл жерде ғой, бүйтіп неде, пожарныйда тұрады ғой сондай деп сындырып, сондай алады. ойдай Мына салатын ғой. Сондай пожарныйдың несі сияқты, мынау сүйекке точно келмей тұр. Не істеп тұрғанын мыжып тастады. О, е, мықты екенсің ғой. Қолым ет сасып жатыр. Қазы ғой, мынаның жартысын кесіп қалғанмын, жартысын. Қазы ғой бұл. Енді болады екен, е, кішкене недооценить етіп жіберіппін. Болады екен. Болады екен. Нет, болады. Қатты. Екіге бөлемін сүйекті. Сен әлі отын жарып көрген жоқсың ба? Отын А? жарып. Біз ауылда отын жарғанбыз бұрын. Отын жара аламын. Точно. Ортасында ровно, иә. Мынау бірақ өткір емес қой, скорый шақырып жатпайды қазір. Ауылда отын шапқанбыз ғой. Шабылмай ма, не? Нан соған бола алдым ғой мен. Шаптым ғой мына. Қалай, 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 қалай дейді? Қақпас. Ойбай. Ойбай, Қалай саласың? сындырамадым ой, мә, мен сол үшін сатып әкелгенмін ғой енді. Басқасын алдым. Өткір емес деп тұрмын осы. Мен Мынау не алу керек оған? Пышақ десе. Ара. Ара, ара алу керек. Аралайын деп тұрмын.